Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары Қайрат Бекенов Восход Ариел және Восход Хром серіктестіктерінің өкілдерімен кездесті. Жиында кәсіпорындардың 2019 жылдағы өндірістік бағдарламасымен ұжымдық шартты орындау мәселесі талқыланды. Еңбек қатынастарын реттеу қызметкерлер үшін әлеуметтік кепілдіктерді қамтамасыз ету бағытында облыс әкімдігі кәсіпорын басшылығы және кәсіподақ арасында үш шақты меморандумға қол қойылды. Өндіріс көлемін одан әрі арттыру, инновациялық технологияны енгізу, жоғары білікті мамандарды даярлау міндеттелді. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі мәселелері бойынша нақты тапсырмалар берді. Әр мекемеде 1600 және 850 адам жұмыс істелінеді. Және де бұлар ең үлкен біздің өтініміш, талабымыз осы барлық ұйымдар тарапынан, профсоюз тарапынан бұл еңбек қатынастарын сақтау, жұмыс орнын сақтау, инвестиция тарту және де барлық осы өндіріс шағын белгілеген мөлшерлер орындалу.